20 миллион адам бар ма? 20 миллион пікірі бар. Мен барып, мен ондай емеспін, мен осындаймын, мен жақсы ниетпен бардым, азаматтық парызым ғой, қасында жат сурет Маймылов болған жоқ деп ақталмаймын ғой. Сондықтан мен өзімнің ісімді білем. Пікір жазушыларды блоктайсыз онда? Кімді? Мысалы Гүлбану Кімді? Енді мен ол қыз жайында ештеңе айтпаймын. Неге? Мысалы мынандай. Сіздерге айтарым бірақ нәрсе бар. Сіздер ең үлкен қымбат нәрсе бар. Жер қымбат, ел қымбат, ата-ана қымбат, және тағы бір қымбат нәрсе адамның ар-намысы қымбат. Менің ар-намысымда тап маған жаңағы жазушыларға мен ешқандай ренішім жоқ. Әркімнің өзінің санасы бар. Бірақ ертең біреудің қарғысы болады, біреудің жаман сөзі болады. Мысалы, біреуді қарлап көрсетесіз, бірақ ол ондай адам емес. Бірақ сөйтеді да ол сізге ренжуі мүмкін. Мысалы, сол кезде ол сізге жаңағы жаман сөз айтуы мүмкін. Сол сіздің ұрпағыңызға тиеді. Мен содан сіздер сақтандырғым келеді. Өйткені жақсы нәрсені насихаттау керек. Елдің біреудің ар-намысына тиюге болмайды. Ол адамгершілікті аттауға болмайды. Мен талай Казгуде, Евразия университетінде мен талай сабақ бердім журналистерге. Болашақта журналист боласыздар, бірақ жақсылықты насихаттаңыздар деген сияқты. Сондықтан мен айтарым сол, сіздерге де айтарым сол, дұрыс нәрсені беріңіздер. Мен жайында да дұрыс нәрсені бөлісіңіздер.